быть или не быть? Пусть сам решает. Пусть сам решает? Конечно. Быть! Быть! 97 тысяч тенге! Интуиция и счастливый случай. Вот залог успеха нашего шоу. Удачная сделка. В пятницу в 18:00 на телеканале Хабар. Бірақ бүгін бізге қонақтар келді, сол кісілерді ортаға шақырғым келіп отыр. Өркен мен Наргиз бүгін бізде қонақта. Сәлеметсіз бе, қалайсыз, әдеттегіде әдемісіздер. Сізде бүгін костюміңізді жарастырып тұрсыз. Көп рахмет, әйтеуір міне сағынып қалып. Өркен маған айтпайды ондайды. Иә, өзім барып амандаса беремін деймін. Өзі барып амандаса береді. Енді шынымен де сіздер таңертеңнен кешке дейін бірге уақыт өткізесіздер, бауыр басып қаласыздар ғой енді. Иә. Қалыңыз ба? Жақсы, рахмет. Өздеріңіздегі отбасылық өмір жаққан-ау шамасы, иә? Иә, жақсы. Бүгін негізі енді көпшілік кішкене түсінбей жатыр, алдында хабарлама жасаған болатынбыз, аңдатпаға да бірнеше рет бердік ол ақпаратты. Бүгін сіздерді ортада күтетінімізді айттық, той болады деп уәде еткен болатынбыз. Енді сол жағын өздеріңіз түсіндіріп айтып кетсеңіз бір ауыз. Иә, негізі жоспар бойынша, қазір ешкім ешқандай жоспар қоя алмайтын болды ғой. Жоспарлаймыз, бәрін жақсы болсын деп. Тойды жоспарладық, мейлінше жақсы қып жасайық деп. Бірақ енді қазір бүкіл әлемде болып жатқан жағдай ғой, бұл карантин. Солның кесірінен ғой енді, соның себеп салдарынан көп адамда жиналуға болмайды дегендей. Соның салдарынан енді тойды кейінге шегеруге мәжбүр болдық. Бұйыртса бұл той болмайды деген сөз емес, алдағы уақытта енді жағдайлы қалай түзеледі, солай бұйыртса жоспарлаймыз. Бізде сіздердің тойларыңыздың куәгері болғымыз келеді, дұрыс қой, иә? Иә. Көпсінде сұрақ болмасын дегеніміз ғой, сол үшін түсіндіріп кетейік. Бүгін енді барлығы күтіп отыр, 5-ші маусым деп уже айтып қойғаннан кейін барып. Не болғанмен енді екі адамды қосқа шықты, қосатын бағдарлама болғандықтан, осы жақтан бірге шыққандықтан той міндетті түрде осы жерде болады. Ол біздің міндетіміз. Әрине, біз көргіміз келеді, қай бір күні осы жерде бір әңгіме болды, той туралы қымбат мейрамхана да жасау, немесе танымал адамдарды шақыру деп. Сол кезде мен айтқан болатын, біздің керемет Gold Band бар, осы жерде тойды ұйымдастырып жіберсек те, әдемі әндерін орындап, бір билесеге осы биле алмай жүріп те негізі. Иә, сондықтан әдемі әндеріңізді орындап берсеңіздер, бізде қуанамыз, осы жерде тойдың болғанын қалаймыз. Өткенде сіздер қонаққа келген кезде айтқан болатынсыздар, ата-аналарымызбен әлі дұрыс толыққанды танысқан жоқпыз, тіпті жол түссе барамыз деп айттыңыздар. Енді қазір кішкене карантин өзінің жалғасын тауып жатса да жолдар ашылып жатыр. Қандай жоспарларыңыз бар, ауылға барасыздар ма? Иә, бұған дейін негізі карантин болғандықтан біздің семья жалпы төртеміз. Төртеміз төрт жақта жүрдік та негізі. Анам Талдықорғанда үйде қалды, әкем Ақтауда жұмыста, ол жақта қалып қойды, ол төрт ай болды ма уже. Қарындасым гастрольмен Турцияға кеткен, ол жақта қалып қойды, мен Алматыдамын дегендей. Жаңа біздің енді некелесімізде жаңағындай сөйлесіп келісіммен бәрі дұрыс болды ғой, бірақ енді ата анамыз әлі көрген жоқ та. Бірақ осы жаңағы жолдағы жаңағы посттарды алғаннан кейін анам осы жаққа жол тартып келді. Келінің көрді дегендей. Қандай керемет. Екеуі танысып, кәдімгідей. Мың жылдан бері араласып жүрген адамда екеуі сөйлесіп кетті. Өзім бақытты болып, риза болдым. Тура сол күні келетін күні енді менің жұмысым жаңағы ответственность көбірек жұмыс қой, енді балалармен жұмыс жасаймын. Мен жұмысқа кетуім керек болды, ол кісі түсте келді, мен бір сағаттай болдым да жұмысқа кетіп қалдым. Уже жақсы араласып, туыстарым да келді, бәрімен күшті араласып кетті. Келсем кәдімгідей өзі бір ұйыған семьядай күшті сөйлесіп отыр. Ұзағынан болсын, керемет. Негізі ол семьяда өте маңызды мәселе да. Өйткені кей сәттерде ер азамат ортада қалып қалады да, жұбайының сөзін тыңдай ма, анасының сөзін тыңдай ма деген сияқты. Енді ақылды әйел екі жақты да теңістауға тырысады ғой. Сіздің таныстықтарыңыз қалай өтті? Иә, мен ол кісіге апау деп айтамын, үнемі апау, апау деп сөйлеймін. Енді таныстық жақсы, барлығы ешқандай бір менде қатты бір қысылу болмаса, өзімді бір ұялып сезіну болған жоқ. Бір бұрыннан бір жақын таныс, араласып жүрген, бұрыннан бір менің жаңағы отбасымның бір мүшесі сияқты болды. Сондықтан кәдімгі өзі қызы сияқты қабылдап, сөйтіп сөйлесіп жүре бердік. Сол күні енді өркен болмай қалды. Сол кезінде ойлап қойғанмын, мә бір өзім қалдым ғой, қалай болады екен деп. Енді танысатын болғаннан кейін
сол өркеннің әулетіндегі өзінің туыстарының бірі Жәмилә тәтеміз келді, Нұрлан ағамыз келді, ақылдарын берді, кеңестерін берді, жақсылап. Сол жақсы қарсы алып, шығарып салып, күлімдеп, жүгіріп барып бер. Өткенде айтқан едіңіз ғой, біздің жақта сәлем салу жоқ деген сияқты. Дегенмен алыстан үлкен кісілер келіп жатқаннан кейін салдыңыз ба? Осы жерде мастер-класс өткізіп едіңіз ғой қай бір күні, иә? Енді біз жақтың өңірінде сәлем салу міндет қой ол. Өзі бір определенный уақытқа дейін сәлем саласың, сосын үлкендер өздері болды енді салмақ қой деп рұқсат берсе салмайсың. Бірақ енді өркен жақта ондай жоқ болғанмен бір өзімді ыңғайсыз сезіндім де, қалай күтіп аласың сәлем салмай деп. Просто бір саламатсыз ба деп күтіп алған бір түрлі да, сондықтан үлкен кісілер, әулеттің үлкен кісілер болғаннан кейін міндетті түрде сәлем салып өзім басыма орамалым тағып. Таңертең ерте тұру, шай құю деген сияқты. Кеселер ауысып кетпесін, бізде ауылда сөйтіп айтады да, мысалы қонақтар келген кезде ананың ішінде мейізі тұрса, ананың ішінде өрігі тұрса, ананың кесесі, мынаның кесесі деп, сол жағы. Мен жаңа нәрселер үйреніп жатырмын, енді өркен жақта шайды үлкен кесемен ішетінде еще оған толтырып құямын. А біз жақта білесің ғой, аз-аздан құяды, сыйлағанның белгісі деп. Аз-аз құйсам, сөйтсем толтырып құй дейді да, сөйтсем ол жақта сондай өмірде. Енді әр жерде әртүрлі салт бар ғой, қызық негізі. Басқа жақтан танып жатырмын, басқа жақтан біліп жатырмын. Сол. Енді біздің бағдарламаны көріп жүрген болсаңыз, сіздердің жолдарыңызды Алла қаласа жалғастыратын Ақерке мен Ербол. Сіз енді отбасылық өмірге қадам басып, ресми түрде ерлі зайыпты аталғаннан кейін барып танысыватсыз ғой ата-анамен. А бұлар енді жұп болып таныстырып жатыр да кеше. Тікелей эфирде өздеріңіз көрген болсаңыздар. Мүмкін Ақеркеге айтар кеңесіңіз бар шығар. Ақеркені түсінемін кәдімгі андай болды ғой. Түсінбейсің, не істеріңді білмей қаласың бар ғой енді. Ұялып қалай сөйлесем екен, не айтсам екен, үндемей қалса тағы бір түрлі деген сияқты. Ақеркені жақсы түсінемін қыз ретінде. Ешқандай қобалжыма, бірақ ең басында ең бірінші қалай дейді, өзіңнің анаң сияқты өзіңнің бір құрбы ретінде қабылдап солай сөйлесіп кетсең ары қарай солай болып кетеді екен да. Ал басынан ұялып қысылып ешнәрсе дұрыс ашық айтпай жүрсең ол солай кете береді екен. Фундаментті қалай қалайсың солай болады, сондықтан ешқандай ұялма. Ербол екен бақытты болыңдар, енді бұйыртса бізден кейін сендердің тойларың болсын. Әумин әумин, айтқаныңыз келсін. Ақерке, осы жерде сұрап қалсаңыз болады. Дайын келін отыр, шайды қалай құю керек екен, тамақ әзірлеу жағы. Сондықтан сұрайтыныңыз болса, тілегіңіз болса айта қойыңыз. Енді Ақерке, кім, Наргиза бәрі жаңағы оңтүстіктің тумалары ғой, ол жақта фундамент кәдімгідей қойылып тұрады ғой. Енді біздің фундамент үш қабатты ғой қызылорда жақта. Бұларға қиын болмайды деп ойлаймын, бірақ енді Ақеркенікі мынау 19 миллион халықтың алдында жасағаннан кейін сәл қобалжу көп болған жоқ. Негізінде сол шынымен де жаңа айтып отыр ғой, шынымен бізде оңтүстікте енді кәдімгідей фундамент қаланған, барлығын білем, қанша кішкентай кезімнен келін қалай шай құю керек оның барлығын көріп келдім. Бірақ кеше мен дұрыс емес деп қойыппын, оны эфирден шыққан соң шықтық сразу, Ерболға эфирді қош деп екеуміз бірге былай көріп ырза болып отырсақ, бір кезде мен бірінші сүтті құйып оның үстіне шай құю керек қой, мен керісінше шай құйып оның үстіне сүт құйып. Ондай менде де болған. Иә, жазғанын көрдім көбісі. Иә, еще біздің көрерменде кәдімгідей барлығы профессионалдар ма, келіндер ма, бәрі жазыпты. Мынау бір американский кинолардағыдай болып қойыпты шайды деп ше. Сосын мен өзім ұялып қалдым, жаңағы ойлап қалдым екен тағы да мамасы кейін повторды көрдім, ол шайды қалай құйып жатыр деп ойлап қалдым да. Сосын мен кәдімгідей қобалжиды екенсің, шын мен не істеп не қойғанымды білмей түсінбей қалады екенсің. Иә, жаңа айтып отыр ғой, Наргиза айтып отыр ғой, өзің анаңдай көр деп, шынымен де солай көру керек сияқты. Өзің туғандай көрсең жақсы болып кетеді ғой барлығы. Иә, жаңағыдай дистанция ұстап кәдімгідей бір бөлек адам сияқты қарап жүрсең шынымен де бір бөлек адам болып көрінеді да. Сондықтан рахмет кеңесіңе көп көп, сенің жолыңды бізге де берсін, сіздердің жолыңды бізге берсін, сол күнге жеткізсін Құдай. Сіздердің тойларыңызда бірінші, одан кейін біздің тойда. Әумин әумин. Әбден билеп. Рахмет. Енді осы жерде сұрап өткім келеді, енді қазір заманауи семьялар өте көп қой, жастар әсіресе басқа шетел елдерін қарайтын болсақ, ата енемен жаңағы келіннің арасында қарым қатынас, күйеу бала деген сияқты жаңа айтып жатсыз ғой, апау деп айтамын деп. Ол өзіңіздің қалауыңыз ба, жоқ әлде кейбіреулер бар мысалы, мен басқа біреудің мамасын мама деп айта алмаймын, папа деп айта алмаймын. Сіздерде қалай шешілді бұл жағдай? Менде болып тұр ғой мәселе. Мен мамамды енді кемпір шалдың баласы болғаннан кейін кішкентай кезімнен мамамды, әкемді ата апа деп кеткен да. Содан кейін ол мен туылған кезде сөйтіп айтқаннан кейін автоматически қарындасым да сөйтіп айтып кетті да. Енді келіншегім де сөйтіп айтып жүр қазір. Иә, солай болып кетті. Өркеннен көрдім бірден, бір жағынан сол неде жаңағы
басқаларға бі, енем деп айтпаймын да, апам деп айтамын. Апау деп сөйлеймін, мен сол өзім қалыптасып кетті, өркеннен кейін, өркен солай айтып жүргеннен кейін, мен де апау деп айтамын. Я анау баяғыда подружкалар мамамның жалғыз ететін, жап-жас қызды неге апа деп қартайтып жүргенсің деген сияқты. Енді солай тілім үйреніп қалыпты. Ал сіз Наргизаның ата-анасының мысалы? Біз былай көзбе-көз танысқан жоқпыз әлі, былай телефон арқылы жаңағы айтпен құттықтап деген сияқты солай сөйлесіп жатырмыз. Енді әлі былай обращаться еткен жоқпын әлі. Дегенмен енді танысқан кезде айтқан дұрыс па, дұрыс емес па, енді әркімнің ойы әртүрлі ғой. Енді жайлап-жайлап үйренеді ғой адам. Білмеймін енді қалай болатынын әлі, ол ситуацияға кірген жоқпын. Кіргеннен кейін айтып беремін ғой сіздерге. Бізде сол қазір енді өркен, енді мен өзімнің апаммен танысқаннан кейін енді өркен әлі мен анаммен таныспады, бірақ телефонмен сөйлесіп құттықтап тұрады. Бұйыртса енді осы біздің оңтүстік жақтың салтымен қазір барлық рәсімдер жасалуға дайындалып жатыр. Бұйыртса осы айдың ішінде жаңағы кешірімшілер бару деген сияқты, соның барлығын енді жолдар ашылған соң ақылдасып қазір солай енді жасап екі жақ бір-бірімен араласып жатыр. Жақсы, енді бізде әдеттегідей уақыт шектеулі, yeah. Бізге салса бір 2-3 сағат отырсақ та әңгімеміз жарасатын сияқты. Дегенмен сіздерді көріп өте қуанып отырмыз. Енді өкінішті той болмай қалғанына, бірақ әлі де біздің бағдарламамыз өзінің жалғасын табады. Сіздерді көргіміз келеді. Yes. Бақытты болай беріңіздер. Ұзағынан болсын барлық қатысушыларға. Әумин, әумин. Барлық қатысушыларға баған да жұғысты болсын. Келгендеріңізге көп рахмет. Біз сіздерді шығарып саламыз. Рахмет.